Ал Жезқазған қаласындағы көпқабатты үйлердің бірінде тұратын 45 отбасы 25 жылдан бері баспанасын жекешелендіре алмай келеді. Олардың барлығы да бір кездері кен өндіруші кәсіпорындарда еңбек еткен. Пәтерді де сол кезде алыпты. Бұрын жатақхана болған 5 қабатты ғимарат компанияға тиесілі болғанымен жер мемлекет меншігінде екен. Сондықтан жекенің қолына өткізу заңға қайшы. Ал кәсіпорын үйді басып алып, коммуналдық меншікке берсе, тұрғындарға пәтерлерін босатуға тура келеді. Себебі мемлекет балансына өткен үй ең әуелі кезекте тұрған мұқтаж жандарға үлестірілуі мүмкін. Мәселені шешудің бір ғана жолы үйді жермен бірге компанияның қарамағына өткізу, дейді жергілікті әкімдік өкілдері. Басында бізге айтса, бермейміз бұны. Үміттен бердік. Біз онда баяғыдан осы 23 жылдан аса жұмысқа тұрамыз. Біз ендігіде үй алатын едік қой бәрімізді. А біздің алдымызда шыққан кісілер жаңа пенсияға әлі күнге дейін бұл үйді аламай отыр. Отырық бәленбай жыл еңбегіміз сынды, ремонтын жасады. Қаншама ремонтын.